Бүгін үкіметте селекторлық отырыс өтіп, онда жаңа экономикалық саясатқа көшу жағдайындағы елдің әлеуметтік экономикалық даму мәселелері талқыланды. Және үкімет пен ұлттық банктің инфляциялық таргеттеуге көшу жағдайындағы шұғыл шаралар жоспары мақұлданды. Ол бес бағыттан тұрады: атап айтқанда, экономиканың нақты секторын қолдауға, жеке инвестиция тартуды ынталандыруға, жұмыспен қамтуға, жаңа жұмыс орындарын құруға, қаржылық тұрақтылықты ұстап тұруға, ұлттық қор қаражатын тиімді пайдалануға. Сондай-ақ республикалық бюджет теңгерімдігін қамтамасыз етуге бағытталмақ. Сонымен қатар, шұғыл шаралар жоспары әлеуметтік маңызды тауарлар бағасының өсуіне жол бермеу, жеке тұлғалар мен тұрғын үй құрылыс жинақ банкі салымшыларының мерзімді депозиттері бойынша өтемақы төлеу тетігімен толықтырылатыны айтылды.